Елордалық мамандардың қабылдауына келгендер көп. Жаңа туған нәрестелер, мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндермен туа бітті жүрек сырқатына шалдыққан балаларын алып келген ата-аналар таңғы сағат 7-ден бері кезекте тұр. Диагноз дер кезінде қойылмаса, жүрек ауруына шалдыққан балалар шетінеп кетеді дейді мамандар. Перзентханада жүректі бірден тексертуге мүмкіндік бар. Туа бітті жүрек ақауына шалдыққан нәрестелердің саны өңірімізде жыл сайын 5%-ға өсіп келеді. Ақтөбе облыстық балалар клиникалық ауруханасында осындай диагнозбен 100-ден астам сәби тіркеулі. Бір жасқа жетпей шетінеп кететіндері де жоқ емес. Жыл сайын 5%-дай саны көбейеді. Жүрек даму ақауларын туа пайда болған. Жи-жи ауырат, бала деген салмағын қоспайды, болмаса тыныс жетпеушілік белгілері болып. Осындай жағдайда онда біздер көрсеткіш қойып операция жасаймыз. Дәрігерлер баланы жоспарлап жүрген ерлі зайыптыларға міндетті түрде медициналық тексерістен өтуге кеңес береді. Фаст фуд пен зиянды әдеттерден бас тарту шарт. Жоспарлы тексеру болу керек. Енді тек қана әйел емес, жұбайына тексеру керек, әкесіне тексеру керек. Астаналық кардиохирургтар балаларға ультрадыбыстық зерттеу жүргізіп, кеңес берді. 4 күннің ішінде 80-нен астам бүлдіршін қабылдауда болып, 10 балаға Нұрсұлтандағы ұлттық ғылыми медициналық орталыққа жолдама берілді. Жанар Датқызы, Аманжол Айтмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.